Мейірім Әдемі. деген. Соған қарағанда өзі де әдемі сияқты. Мейірім деген есімдер өзі бір жақсы жандар болып келеді негізі. Жоқ, рас қой. Иә. Енді осы шарында негізі Балауса ханым, мен өзім болғам. Осы шар маған өте қатты ұнайды. Ол жақтың табиғаты да керемет. Ол табиғаты керемет болғаннан кейін қыздар да керемет болады да ол жақтың ше. Бір өзі уже андай аурасы сезіліп жатыр. Бір керемет қыз екені ше. Тағы да Мейірім, сізге үлкен-үлкен рахмет таңдап келгеніңізге. Сіздің үйіңіздегілер қарсы емес, иә? Жалпы жобаға, маған? Жоқ, қарсы емес. Сіз бұрыннан бақылап келесіз бе, бұрыннан көресіз бе мені? Иә, иә, иә. Жалпы қандай нақты қасиеттерімді көріп таңдап келдіңіз? Қарапайымды, сымбатты жігітсіз, сол үшін сізді таңдап келдім. Рахмет үлкен. Енді ары қарай мен Нұрдәулет, не болды сізге? Уайымдап қобалжып Мен көп отырмын. шықпағалы ма, Балауса ханым? Иә, Сәл осы жерден қобалжып өзім тұрмын да. Балауса ханым, өзім Бекзат, қойып жіберейін, иә. жақсы. Қайырлы күн, қош келдіңіз, Мейірім. Бәсе, неге бағана сіз ерекше үміткер дедіңіз ғой, сол кезде неге ерекше деп сөйтсем, аты Мейірім екен ғой бұл кісі. Иә. Сол үшін ерекше екен ғой. Иә, Мейірім және де Қырғызстаннан келіп отыр, иә, сол үшін ерекше болып тұр ғой сол. Мейірім, қош келдіңіз. Қуаныштымыз көргенімізге. Шынымен Мейірімге маңайыңызды бөлек келіп отырғаныңыз көрініп тұр. Мейірім, Мейірім деп айтып қоймадық қой, Мейірім, Мейірім деп. Не ғой, өткеніңізді айтып кетесіз ба? Бұрындары ара қатынаста болғансыз ба, тұрмыста болғансыз ба деген сияқты. Немесе қашан ара қатынаста болдыңыз соңғы рет? Мейірім. Иә, бұрын тұрмыста болғанмын, ажырасып кеткенмін. Балаңыз жоқ па? Балам бар. Қаншада? Жасы 5-те. Ұл ма, қыз ба? Не себепті ажырасу болды? Ажырасу, бір ай өмір сүрдік, сосын ажырасып кеттік, басқаға үйленіп алды. Жоқ, Басқа қалай жанға үйленіп сізбен бірге тұрып жатып басқа адамға үйленіп кетті ма или? Иә. Ал заңды түрде неке болып, заңды түрде ажырасып Иә, иә, иә. кеттіңіздер ме? Бірақ бір ай ғана созылды, иә, бір ай ғана. Иә. Өкінішті ақ, әрине. Ал қазір сізде ұл немесе қыз? Ұл. Ұлыңыз бар? Иә. 5 жаста, иә? Иә. Уайымдамаңыз, барлығы дұрыс, барлығы жақсы. Рахмет. Ал ұлыңыз қазір қайда? Ұлым қазір мамам қарайды. Өзіңіздің анаңыз қарап Иә, отыр, иә? өзімнің анам қарайды. Ал Алматыда сіз жалпы көшіп осында тұрасыз ба, әлде арнайы келдіңіз бе? Алматыға арнайы келдім, мен өзім Арнайы келдіңіз? Иә. Көп рахмет. Балауса ханым, Балауса ханым. Перизат. Саламатсыз ба, Мейірім, қош келдіңіз. Өте әдемі қыз екенсіз. Уайымдамаңыз, бұл жерде барлық қатысушылар өте жақсы. Сіз өте жақсы бір ер азаматын таңдап келдіңіз. Тек қана бәрі жақсы болса, бақыт қалаймын. Иә, уайымдамаңыз. Егер де бәрі жақсы болып жатса, сіз Нұрдәулетке тұрмысқа шықсаңыз, Алматыда, ой, Қазақстанға тұрғанға қалай қарайсыз? Егер де Нұрдәулет мені ұнатып, тұрмысқа шығып қалсам, осы жерде тұра беремін. Балауса ханым, Нұр, Балауса ханым, можно? Ау, аяқтаңыз сұрағыңызды. Перизат. Ладно, потом. Балауса ханым, мен Кейін айтасыз ба? Жақсы. Тимур. Саламатсыз ба, Мейірім, қош келдіңіз. Саламатсыз. Нұрдәулетті енді таңдап көріп келген шығарсыз бұрынғы ара қатынас туралы. Тоже қырғыз қызбен ара қатынаста болған адам, отбасылы болған. Соған көзқарасыңыз, ойыңыз қалай, өзіңіздің пікіріңізді айтып жіберсеңіз сол жөнінде. Иә, көргем, көзқарасым дұрыс, жаман көзқарас жоқ менде. Аха, сосын тағы бір сұрағым, енді жаңа 5 жасар баламыз бар деп қалдыңыз. Ертеңгі күні тұрмысқа шығып жатсаңыз, балаңыз өзіңізбен бірге бола ма, әлде ата-анаңызда қала ма? Балам ата-анамда қалады ғой. Сіздің қазақшаңыз өте жақсы екен. Кәдімгідей түсінікті. Ал сіз қайдан үйрендіңіз? Әлде біреулер бар ма үйретіп жүрген? Мен негізі кішкентайымнан Шымкентте үлкен болғанмын ғой. А, Шымкентте көп. Иә, Шымкентте сол. Өстіңіз, Шымкентте өстіңіз Иә, бе иә, сонда? иә. А, содан кейін қазақшаңыз керемет Қазақша, судай иә, болып сол тұр үшін енді. жақсы сөйлей аламын. Иә. Перизат, есіңізге түсті ме, аяқтаңыз ойыңызды? Иә, иә. Нұрдәулеттің талабы бар еді ғой, үйленбеген 18-20 жастағы қыз деп. Бірақ Мерим ажырасқан қыз екен, қалай қарайсыз? Баласыны қабыл алуға даярсыз ба деп айтқым келеді. Иә, ондай талап басында келген кезде болды. Одан кейін маған ажырасқан қыз да келді, баласы бар да келді. Ол кезде танысып көрдік. Ары қарай енді ол адам сезіміне байланысты ғой. Иә, Балауса ханым, саламатсыз, қайырлы күн. Мейірім, қош келдіңіз. Өте сондай сұлу, сымбатты қыз екенсіз. Уайымдамаңыз. Енді менің сұрағым болып тұр, Балауса ханым, кішкентайымнан Шымкентте өстім деп жатыр ғой. Бірақ та экс жұбайыңыз, экс күйеуіңіз шымкенттік емес пе случайно? Жоқ, қырғыз. Қырғыз, иә? Иә. Болды. Саида. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Я хотела спросить, Нұрдәулеттің бұрынғы қарым-қатынасы, таныстығы қызғаншылықтан бітті. Соған сіз қызғаншақ па или нет? Соны сұрағым келді. Мен негізі қызғаншақ емеспін. Балауса ханым. Жоқ, негізі бұрынғы ара-қатынасым қызғаншылықтан біткен жоқ. Қызғанудан біткен жоқ, басқа бір себептермен біткен. Иә, Балауса ханым, соны айта кетсем. Бибинурмен қызғаныш үшін. Бинурамен айтып жатсыз ба? Енді Бинурамен мен андай үлкен бір отношение болды деп айта алмаймын. Өйткені біз таныстық, просто таныстық болды да. Ол тек қана қызғаныш емес, просто адам ешқандай ашылу болмағаннан, ешқандай прогресс болмағаннан кейін уже қыздың да уақытын алмайын деп мен сол жерден тоқтатқан болатынмын. Сосын Балауса ханым, балаңыз, егер сіздерде бәрі жақсы болса, балаңыз сізден бірге тұра ма или? Енді бағанан бері Бинурды да айтып қалып жатсыздар ғой. Негізі Нұрдәулет алдыңғы 18 жасар қызды да қатырмады да, сізді де қатырады деп ойламаймын. Енді бұл кісі алдында боксқа кеткеннен кейін алдыңғы ара қатынасын тоқтатқан болатын. Енді келесіде бұл кісі ертең білмеймін магазинге шығып кетіп па, или бір баса қалаға кетіп қалып жатса, сізді қалдырып кетеді деген ой туындамай ма? Содан қорықпайсыз ба? Сәл түсініксіз болып Алдында қалды. Мысалы боксқа барып келем деді ғой, соның кесірінен тоқтады деп ойлаймыз. Себебі қанша көп күнде өткен жоқ, қайтып келген болатын. Бинурмен жалғастырса болатын еді ара қатынасын, жап-жақсы қызды қайтарды да. Енді 27 жасар қыз келіп отыр, бір баласы бар. Енді бағана ажырасқан қыздар да келді деп айтып жатыр ғой. Бірақтан да ер азаматтар негізі бір принципін қатты ұстанады ғой. Сондықтан да мен ойламаймын бұл қызды қабылдайды немесе ары қарай отношениялары өрбиді деп. Аделя, сіздің айтып отырғаныңыз, Қырғызстанға кетіп қалды ғой деп тұрсыз ғой өткен жолы. Содан кейін келгеннен кейін қарым-қатынасы тоқтады деп тұрсыз ба? Соны айтып тұрсыз ғой. Иә. Оған қатысы бар ма қарым-қатынасыңыздың тоқтауының? Қырғызстанға барудың ба? Иә. Жоқ, оған ешқандай қатысы жоқ, Балауса ханым. Енді бұл өмірде, Балауса ханым, жаман адам жоқ. Барлық адам жақсы. Енді жаңа айтып жатыр ғой, жақсы қызды да қатырмады деген сияқты қыпшы. Адамның барлығы деңгейлері бірдей негізі. Просто болады бір качестволар болады, адамның қасиеттері болады, ұнамай қалған жерлер болады. Әркімнің өзінің ішінде де ол нәрсе ше. Сондай нәрсе болды. Просто Бинур екеуміздің ара қатынасымызда ары қарай өрбітуге де болатын еді. Адамды жақын тани келе, уже түсінесің, жоқ, мен бұнымен ары қарай жалғастыра алмайды екенмін деген сияқты. Вот Сол именно. себепті тоқтаған. Нұрдәулет Иә, айта бер. жақсы дамыды, иә, жақсы дамып келе жатыр, жақсы қыз болды, сенің ығыңа қарай жығылды, жақсы кездесулер істедіңдер, бірақтан боксқа кетем деп сен соны сылтауратып кетіп отырсың да, келесіде де сылтауратпайтынына кім кепіл деп мен соны айтып отырмын. Жоқ, мен ештеңе сылтауратпаймын. Егер бар нәрсені бар деп айтамын, жоқ нәрсені жоқ деп айтамын ғой. Балауса ханым айтса, Жақсы, Шолпан. Мейірім ханым, қош келдіңіз. Мен мына жерде Балауса ханым сұрағым келіп тұр да. Осы Қырғызстанның қыздарының бәрі біздің қазақтың қыздарына құмар екен деймін да. Жігіттер, кешіресіздер, Қырғызстанның қыздарының бәрі осы біздің қазақтың жігіттеріне құмар екен деп жатырмын да. Енді бөлгендік емес, негізі мен сұрағым келіп тұрғаны сізге, Мейірім ханым, сіздерде неше жастан бастап қыз отырып қалған болып саналады? Себебі осы 25 жастан асқан қыздардың көбісі жаппай біз жаққа келе жатқанына қарағанда ойлап жатқаным ғой, сіздерде сол жас мәселесі қатты бір мәселе ма деп. Қызық екенсіз, енді жалғыз Қырғызстаннан келіп жатқан жоқ қой қыздар. Әртүрлі жақтан қыздар келіп жатыр, жігіттер келіп жатыр. Және ол нақты бір жерге байланысты емес. Қазақтың жігіттерін тек қырғыздың қыздары жақсы көріп тұр деген сөз менің ойымша қисынға келмейтін сияқты. Мен Аделяның ойында қалып кеттім да, негізі ше, шынымен де Нұрдәулет негізі бұрынғы отношениесінде айтқан болатын тоже, мен әйел адамның қолдауынсыз бір іс бастауым қиын деп. Және де айтқым келеді, осы Бинұрды негізі осы жерге сұңғақ бойлы, әдемі қызды шақырып алды да, өзінің бір бизнесін дамыту мақсатында жасаған болатын. Мен сөйтіп ойлаймын, өзімнің ойым. Және де мен сізге қоя кететін сұрағым, сіз өзіңіздің балаңызға әке іздеп келдіңіз ба, или жар іздеп келдіңіз ба? Балауса ханым. Жоқ, мен жауап берейінші, Балауса ханым. Сендер не естіп отырсыңдар, жаңа айтты ғой. Егер бәрі жақсы болып жатса, балам ата-анамның қолында қалады деп отыр ғой. Сонда екеуміз бірге тұрайын деп Нұрдәулет, мен, отыр. тікелей осы кісіге сұрақты қойдым. Және де Жоқ, енді дұрыстап тыңдап отырсаңдар, ондай сұрақ қоймайсыңдар да, просто ше. Жігіттер, тыңдап отырайық. Сосын енді бұл не сұрақ? Сіз балаңызға әке іздеп келдіңіз бе, әлде өзіңізге жар? Екеуі бір адам болсын, дұрыс адам болсын дегендей мақсатпен, оймен келеді деп ойлаймын. Ешкім маған балама әке болса болды, маған күйеу керек емес деп келмейді. Нақты ондай жауап болмайды, сондықтан оны қалай қоясыздар сұрақты? Ақерке. Мына жерде Аделяға айтайыншы, егер де өзінің настроениясы болмаса, мына жерде негативіңді шашу қажеті жоқ. Себебі Нұрдәулет те басынан бастап айтып жатыр, қатып қалған талап жоқ деп. Егер де мысалға мына жерде Бинурға қатысты, иә, мүмкін ол талабына сай келген шығар, 18-дегі тұрмысқа шықпаған қыз, бірақ та ішінде ешқандай сезім оянбаса, ол мысалға айта алмайды ғой, мен онымен жалғастырам деген сияқты. Осы жерде әп-әдемі қыз және де көрікті, бір-біріне сай келетін сияқты. Осылай тиісудің қажеті деп ойлаймын. Ақерке, мен ешкімге тиісіп отырған жоқпын, настроениеме де барлығы жақсы. Бірақ та енді ортаға шыққаннан кейін бұл нәрселердің барлығы ашылу керек. Сіздер де ортаға шыққан кезде Нұржан мен сіздердің де экс жұбайыңыз туралы ортаға темалар, тақырыптар шыққан болатын, және де бұда тұрған ешнәрсе жоқ деп ойлаймын мен. Нұрдәулет, бәлкім, шымылдықты ашып аламыз. Шымылдық ашылсын. Жанымды тербеші, I need you, baby. Қасымнан кетпеші, I love you, baby. Сөзіме тек сенші. I love you, baby. Бағымсың берілген, I need you, baby. Болшы тек менімен, I love you, baby. Let me love you, baby. Шымылдық ашылды. Нұрдәулет, әсеріңіз? Иә, жайғаса қойыңыз. Әсерім жақсы, Балауса ханым. Әдемі қыз. Жақсы, әдемі қыз. Иә, ал сұрақтарыңызды жалғастырыңыздар. Осы жерде айта Аяулым. кетейінші. Бағана енді айтып жатыр ғой Нұрдәулет пен Бинур жайлы. Енді мен ойлаймын, бұл жақта таныстық алаңы болғаннан кейін адамдар танысу керек, бір-бірін көру керек деген болмады, болмады. Енді Мейірім, иә? Мейірім ханым, сізге мына дүниені айтқым келіп тұр. Жаңа айтып кеттіңіз. Егер де үйленетін болсам, баламды ата-анама қалдырам дедіңіз, иә? Иә. Сіз ойламайсыз ба, баланы жәутеңдетіп, көзін жасқа толтырып қалдырып кетемін деп? Ол баланың болашағын сонда ойламайсыз ба? Жоқ, мен жауап берейін бұл жерде де, иә, Балауса ханым, рұқсат болса. Мен Бәлкім негізі осының жауабы бар шығар. Жарайды. Иә. Үйде жалғыз қызым ғой мен, сол үшін ата-анама уже өткеріп алғым ғой. Ал ертең ол баланың болашағы қалай болады, анасыз өссе, ладно, сіз барып тұратын шығарсыз, бірақ та сол бір ананың, әкенің мейірімін қалайды ғой кішкентай бала болғаннан кейін. Ол өседі, мысалы, ертеңгіні, бір мейірімсіз, мейірім шапағатсыз өседі деп қорықпайсыз ба? Қорқамын, бірақ Негізі Балауса ханым, нағыз мейірім шапағат деген ол ата әженің қолында. Мен өзім чисто әжем қолында өскем, Аллаға шүкір, міне өсіп, любой ортаға сыйып кетіп жатыр осы мінез құлықпен ше. Иә, Абылайхан. Қалдарыңыз қалай? Саламатсыздар ма? Мейірім ханым, қош келдіңіз. Өте сондай қазақшаңыз бір әдемі екен, сізге үлкен құрмет. Мына жерде енді көп андай артық сұрақтар қойылып кетті де, ол уақыт өте келе өзгеретін нәрсе деп ойлаймын да, баланың деген сияқты әңгімесі. Сізде мен жеке сұрақ қояйын деп едім. Семьяда қаншаусыздар, сол туралы айтпадыңыз. Одан кейін қандай жұмыспен, Балауса қандай жұмыс ханым. істейсіз деген сияқты. Семьяда жалғыз өзім бір өзіммін. Жұмыс, салонда жұмыс істеймін. Балауса ханым, мен ана ретінде просто Мейірімді түсінбей жатырмын да. Қаншалықты ата әже болса да, жанында ана болу керек. Потому что это очень важно, психологический возраст үшін, бала үшін ана бөлек, адам. Иә, Балауса ханым. Можно ребенка оставить деген. Енді Балауса ханым, Жоқ, бағана бұл жерде кім айтып жатты ғой Нұрдәулет ше? Мынау негізі ата әжесінің қолында мейірім. Ол дегенше Нұрдәулет ол басқа әңгіме. Ата әжесінің мейірімі деген бөлек, ата ананың мейірімі деген бәрібір де бөлек болады негізі ше. Өзім Балауса ханым негізі ата әжемнің қолында өскен баламын ғой, бірақ та дәл қазір әке шешемнің бір жылуын алмай қалған бала ретінде сондай болып жатырмын да қазір. Балауса ханым, Сол үшін бәрібір де ата